Кеш жарық қымбатты бауырластар, үйлеріңізде амандық пен тыныштық болсын. Бүгін сіздер уайым деген тақырыпта уағыз тыңдайсыздар. Қымбатты тыңдарман, бүгін сіздермен уайым туралы сөйлескім келеді. Әрбір адам қандай да бір мақсатқа қол жеткізсем дейді. Олардың алуан түрлі уайымдары бар. Жер бетіндегі өмір мәңгі болатын сияқты көрінгендіктен, көп адамдар тұрмыс жағдайын дұрыстап, ыңғайлы заттарды иемденуге тырысады. Міне, материалдық қажеттіліктерді көздеген әлемнің ортасында, мәсіхшілер аспан патшалығының азаматтары секілді өмір сүруге шақырылды. Иса былай дейді: ең бастысы Құдайдың патшалығының қамын ойлап, Құдайдың әділ еркін орындауға ұмтылыңдар, сонда көктегі әкелерің сендерге бұлардың бәрін қосып береді. Осы сөздер арқылы өмірдің мақсаты Құдай болған кезде уайымның құлдығынан азат екенімізді айтады. Түсінікті болу үшін Исаның таудағы уағызында айтқан сөздерін оқып шығайық. Бұл сөздер Матай жазған ізгі хабарда 6 тарау 24-34 аяттар аралығында жазылған. Ешкім екі қожайынға бірдей қызмет ете алмайды. Өйткені ол біреуін екіншісінен артық көріп, соған бағышталады, ал екіншісіне немкетті қарайтын болады. Сол сияқты сендер де Құдайға және байлыққа бірдей бағышталып қызмет ете алмайсыңдар. Сондықтан сендерге мынаны айтамын: не ішіп жейміз деп өмірлеріңді, не киеміз деп тәндеріңді уайымдамаңдар. Өмір тамақтан, тән киімнен артық қой. Әуеде ұшқан құстарға назар салыңдаршы. Олар егін екпейді де, ормайды да, өнімін қамбаға жинамайды да. Бірақ көктегі әкелерің оларды асырайды. Ал сендер құстардан әлде қайда артық емессіңдер ме? Сондай-ақ осындай мәселелерді уайымдап, араларыңдағы қайсың өз бойын тіпті бір қарыс ұзарта алады? Неге киімдеріңді ойлап уайымдап жүрсіңдер? Даладағы қызғалдақтардың қалай өсіп тұрғанына көңіл бөліңдерші. Олар еңбек те етпейді, жіп те иірмейді. Сендерге былай деймін: тіпті Сүлеймен патша өзінің бар сән салтанатында сол гүлдердің біріндей әдемі киінбеген. Ал енді бүгін далада өсіп тұрған, ертең отқа тасталатын шөпті Құдай солай киіндірсе, сендерді әлбетте одан бетер киіндірмей ме, сенімі аздармай. Сондықтан не ішіп жейміз, не киеміз деп уайымдамаңдар. Тәңірге мойынсұнбайтындар барлық сондай нәрселерге ие болуға тынымсыз ұмтылуда. Ал бұлардың бәрінің сендерге қажет екенін көктегі әкелерің біледі ғой. Ең бастысы, Құдайдың патшалығының қамын ойлап, Құдайдың әділ еркін орындауға ұмтылыңдар. Сонда көктегі әкелерің сендерге бұлардың бәрін қосып береді. Сонымен, ертеңгі күн туралы уайымға салынбаңдар. Ертеңгі күннің өз уайымдары болады. Әр күннің қиыншылығы өзіне жетерлік. Міне, уайым туралы Иса осылай айтады: айналаңызға көз жүгіртіп көріңізші. Адамның тұрмысында әртүрлі уайымдар бар. Түсініспеушілік. Түсінікті болу үшін мына нәрсені анықтап алған жөн. Уайым деген кең мағыналы сөз. Уайымның жағымсыз мағынасы алдымызда төніп тұрған қиыншылықтарды жеңіп шығамын ба деп болашаққа қорқынышпен қарау. Бұндай уайым асқазан жарасына шалдықтырады. Ұйқысыз өткен түндер мен шектен тыс уайымға алып келеді. Бірақ уайым деген сөздің жағымды мағынасы бар. Киелі кітап былай дейді: туысқандарының, әсіресе үй ішінің қамын ойламайтын адам сенімінен бас тартқан, ол тіпті Құдайға сенбейтіннен де жаман. Бұл жерде жақын адамдарыңды ойлап, оларға көмек беру туралы айтады. Өмір сүру үшін біз мына нәрселерге мұқтажбыз. Бізге тамақ, киім және баспана қажет. Осы мұқтаждықтарды толтыру үшін біздерге бос жүрмей жұмыс істеу керек. Осы жерде бір қауіп бар. Тұрмысымыз жақсарған сайын көбірек уайымдай бастаймыз. Көне заманның Хорас есімді шешені былай деген: өсіп келе жатқан байлықтың соңынан уайым ереді. Ал біздің иеміз Иса Мәсіх бір диқан туралы айтады. Ол жерінен көп өнім алып, енді не істеймін деп уайымдап отыр. Енді ол ескі қамбаларын бұзып, жаңа қамбалар тұрғызамын деп шешім қабылдайды. Мен сіздерге осы әңгімені оқып берейін. Бұдан кейін Иса оларға мына астарлы әңгімені айтып берді:
бір бай кісінің егіндік жері мол өнім береді. Ол ішінен не істесем екен, астығымды жинап қоятын жерім жоқ деп ойланады. Бұлай істеймін, қамбаларымды бұзып, үлкейтіп қайтадан саламын. Соларға бүкіл астығым мен мал мүлкімді жинап қоямын. Сосын өзіме көп жылға жететін мол қорың бар. Енді демалып, ішеп жеп көңіліңді көтер деймін. Бірақ Құдай оған, ей түйсіксіз пенде, бүгін түнде жаның алынады, сонда сенің жиып тергенің кімге қалады дейді. Өзі үшін байлық жинап, ал Құдаймен қарым-қатынасында бай болмаған адамның ақыры осындай. Қымбатты достарым, кімде жоқ болса, сол адамның уайымы көп, ал кімде бар болса, оның уайымы аз болады деп ойлайтын шығарсыз. Бірақ барлығы да өмірге деген көзқарасымызға байланысты болады. Егер біздің қамқорлығымыз бен жауапкершілігіміз шектен тыс уайымға айналып кетсе, бұл қауіпті жағдай болады. 126-шы Забур жырында былай жазылған: егер жаратқан үйдің құрылысын жарылқамаса, құрылысшылардың еңбегі түгелдей зая. Егер жаратқан ие қаланы күзетпесе, қарауылшылар босқа тұрады күзетте. Бекерге ерте тұрып, кеш жатасыңдар. Нандарыңды көп бейнетпен табасыңдар. Ал жаратқан ие сүйікті адамдарына бейқам тыныштық сыйлайды жандарына. Иса былай дейді: сондықтан не ішіп жейміз, не киеміз деп уайымдамаңдар. Тәңірге мойынсұнбайтындар барлық сондай нәрселерге ие болуға тынымсыз ұмтылуда. Ал бұлардың бәрінің сендерге қажет екенін көктегі әкелерің біледі ғой. Ең бастысы, Құдайдың патшалығының қамын ойлап, Құдайдың әділ еркін орындауға ұмтылыңдар. Сонда көктегі әкелерің сендерге бұлардың бәрін қосып береді. Сондықтан да киелі кітапта жазылғандай, Құдайдың қалауы бірінші орында болуы керек. Жохан жазған ізгі хабардың 1-ші тарауы 18-ші аятында Иса туралы былай жазылған: Құдайды ешкім ешқашан көзімен көрген емес. Әкесімен тығыз байланыстағы жалғыз рухани ұлы бізге оны жақыннан танытты. Сондықтан да Иса былай деді: қиналып қатты шаршап шалдыққандар, еңселерін тым ауыр жүк басқандар, менің қасыма келіңдер бәрің, жандарыңды мен рахатқа бөлеймін. Кімде-кім Исаға жақын болуға, оның артынан еруге тырысатын болса, ол адам уайым құлдығынан азат болады. Адамзат Құдайдан алшақтап, өз жаратушысын танымай кеткен. Олар тек қана тұрмысқа қажет заттар мен ыңғайлылықты, байлық пен ләззатты іздейді. Сондықтан киелі кітаптың аяттары былай дейді: ең бастысы, Құдайдың патшалығының қамын ойлап, Құдайдың әділ еркін орындауға ұмтылыңдар. Сонда көктегі әкелерің сендерге бұлардың бәрін қосып береді. Иса бұл ойды былай түсіндіреді: байлықтарың қайда болса, жүректерің де сонда. Егер Тәңір біздің байлығымыз болса, онда бар жүрекпен Тәңірге ұмтылатын боламыз. Осылай істесек, демек, Құдай патшалығына ұмтылғанымыз. Осылай әлемге Құдайдың ықпалы тарайды, ал ол нәрсе өзімізден басталуы керек. Осы жерде сені кім жетелейді деген сұрақ туады. Иса былай дейді: ешкім екі қожайынға бірдей қызмет ете алмайды. Өйткені ол біреуін екіншісінен артық көріп, соған бағышталады, ал екіншісіне немкетті қарайтын болады. Сол сияқты сендер де Құдайға және байлыққа бірдей бағышталып қызмет ете алмайсыңдар. Иса біздің арамызда өмір сүрген, осы әлемнің қандай екенін біледі. Ол біздің бақытты болып, мәңгі өмірге ие болғанымызды қалап, мына сөздерді айт: ең бастысы, Құдайдың патшалығының қамын ойлап, Құдайдың әділ еркін орындауға ұмтылыңдар. Сонда көктегі әкелерің сендерге бұлардың бәрін қосып береді. Иә, егер біз Құдай үшін өмір сүрсек, онда біз Құдайдың көмегіне үміт арта аламыз. Осымен мен уағызымды аяқтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Қымбатты тыңдарман, біз осымен бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз. Егер сіз бүгінгі бағдарламадан өзіңіз үшін пайдалы мағлұмат алған болсаңыз, немесе сізде қандай да сұрақтар туындаған болса, егер сіз өмірдің қайнар көзі болған киелі жазба кітабына ие болуды қаласаңыз,
Бізге хат жазып жіберіңіз. Сіз Орта Азияда тұратын болсаңыз, біз сізге хабарларымыз жазылған аудио таспа немесе киелі жазба кітабын сыйлық ретінде салып жібереміз. Біздің электрондық поштамызға хабарласуыңызға болады. Біздің электрондық адресіміз mostik7 айқұлақ inbox.ru. Сонымен бірге +7 707 385 83 93 нөміріне хабарлама жіберуіңізге де болады. Сізге осы нөмірде WhatsApp, Viber, Telegram жүйелері іске қосылғанын хабарлаймыз. Мен қайталаймын. +7 707 385 83 93. Сізден келген әрбір хат немесе хабарлама үшін біз өте қуанышты боламыз. Жаратқан ие сізді және жақындарыңызды қорғап, аман сақтасын. Құдайсыз өмір, бақытсыз өмір, күнәға толы, алдамшы өмір. Неге шындықты біле алмайсың сен? Айтшы бауырым, кімді алдайсың сен? Неге шындықты біле алмайсың сен? Айтшы бауырым, кімді алдайсың сен? Міне тағы да жылап тұрсың сен, қайғы қасірет артып жүрмін деп. Неге Құдайды танымайсың сен? Айтшы бауырым, кімді алдайсың сен? Неге Құдайды танымайсың сен? Айтшы бауырым, кімді алдайсың сен? Күнәға батып қиналасың сен, мұңыңды айтып тұнжырайсың сен. Неге Құдайды тыңдамайсың сен? Айтшы бауырым, кімді алдайсың сен? Неге Құдайды тыңдамайсың сен? Айтшы бауырым, кімді алдайсың сен? Күнәңді айтсаң, Тәңір алдында кенелер едің шексіз бақытқа. Келші Құдайға, келші бауырым, Исаның сөзін алшы қолыңа. Келші Құдайға, келші бауырым, Исаның сөзін